Ең үлкен қорқынышыңыз не? Ең үлкен қорқыныш ол сұрақ жауап сеген амалдарының ішінен иншаллах жауап береміз ғой сол. Ең үлкен қорқыныш сол мен үшін. Өкінішіңіз бар ма? Сеген дүниелерім үшін өкінішім жоқ. Енді мен ойымша өкінішім жоқ. Соңғы рет кімге алғыс айттыңыз? Соңғы рет жақында ғана өзім әлем чемпионатынан келдім. Әлем чемпионатында күміс жүлдеге ие болдым. Аллаға шүкір енді сол дәрежеге жеткізген өзімнің отбасыма, бауырларыма, достарыма, бапкеріме, ағаларыма барлығына алғысымды айттым. Анаңызға соңғы рет қашан хабарластыңыз? Енді ата-анаммен қазір айтсам, ата-анаммен тұрам мен өзім. Сондықтан ата-анама алғысымды күнде айтамын. Қазір ғана енді үйден шыққаннан кейін анамды бір жерге апарып тастадым. Апарып тастағанның өзінде күнде азымда тұрған кезде тамақтың үстінде алғысымды айтамын күнде. Анаңыздың есте қалған кеңесі? Анамның маған айтқан есте қалған кеңесі ол қандай дәрежеге жетсем де адам болып қалу. Әкеңіздің болмысы қандай? Әкемнің болмысы ол кісі өте бір бетке адам, қатал кісі. Енді әкеміздің сол берген тәрбиесінің арқасында Аллаға шүкір біз міне осындай дәрежеге жетіп жатырмыз. Талғампазсыз ба? Талғампазбын тек қана киімге, бірақ достарға, тамаққа талғампаз емеспін. Өзіңізді қандай адаммын деп санайсыз? Мен өзімді енді мен достарым ортам айтпаса мен өзімді айта алмайды екен. Енді бір өзімді қарапайыммын деп есептеймін. Атақтан бас тартқыңыз келген кезіңіз болды ма? Енді ондай атаққа жеткен жоқпыз, бірақ жеткеннен кейін көреміз. Орындалмаған арманыңыз қандай? Әлхамдулла, бәрі орындалып жатыр. Енді орындалмаған, болмаған нәрсе мен үшін хайырлы болды. Таңертең оянғанда бірінші не ойладыңыз? Ең бірінші оянған кезде Аллаға шүкір деп айтамыз. Қандай ырымға қатты сенесіз? Неге? Ырымға мүлдем сенбеймін. Ырымға мүлдем сенбеймін. Кішкентай кезімнен ондай ырым наным дегенде наным сенімдерге мүлде жоқ. Сенбеймін. Өзіңіз туралы көпшілік білмейтін бір факт? Өзім туралы көпшілік білмейтін бір факт ол өте ялшақпын. Көп адам, кейбір адамдар ойлап қалады. Мысалға, бай сұрақ қойып әлде болмаса бір сыртынан көрсе өзінше екен деп жоқ. Кейбір моменттер болады, қатты ұялам. Ортада өз-өзін, сол ортада ұстау кезінде халық қарап тұрған кезде өте ұялшақпын. Сізді не қуантады? Мен әр өзім көңілді жүргеннен кейін әр мелочь қуантады десем болады. Мысалға, кішкентай баланың ойнап жүргені, біреудің жақсы сөйлегені, біреумен жақсы амандасып несіген барлығы қуантады. Ол сұрақты менің ата-анама қою керек шығар. Менің ата-анама, менің бауырларыма ол сұрақты қою керек шығар деп ойлаймын. Қайырымдылықпен айналысасыз ба? Аллаға шүкір қайырымдылықпен айналысамыз. Бірақ та енді ол садақа жарияламай, тек қана өзім білетіндей қып садақа беремін және қайырымдылықты солай жасаймыз. Дін дегенде ойыңызға бірінші келетін дүние? Дін дегенде ойыма бірінші келетін дүние ол құлшылық. Аллаққа құлшылық ету енді әр адамның парызы дүниеге келген кезде құлшылық ету деп ойлаймын. Ренжітіп кейін кешірім сұраған адамдарыңыз болды ма? Иә, болды. Байқаусызда кейбір кезде қатты сөйлеп қоям, бірақ барынша кешірім сұрауға тұрсам, бірақ мен өзім ренжіткен адамдардан кешірім сұраудан ешқашан ұялмаймын. Если қатты ренжітіп қойсам, бір ауыр сөз айтып қоятын болсам, мен одан кешірім сұрай аламын. Келешегіңізді қалай елестетесіз? Келешегімді енді иншалла әлем чемпионы болып, профессионалды әлем чемпионы болып,
Сондай үлкен дәреге жете тұра, өз еліме келіп, өз еліме қызмет етсем деген ниетім бар. Спортта олимпиада чемпионы болу, профессионалдан абсолют чемпион мира болу и сол дәрежеге жете тұра, өз еліме келіп, өз еліме қызмет етіп және де өзімнің отбасымның бақытты өмір сүргенін қалаймын. Ата-анамның жүзге толып, балаларының қызығына тоймай жүргенін қалаймын. Аманат дегенді қалай түсінесіз? Аманат деген ол кең ұғым. Мен спортта жүргеннен кейін Аллах барлығымызға денсаулықты аманат етіп берген. Енді біздің спорт денсаулыққа қауіпті болғаннан кейін біз өз-өзімізге өте мұқият қараймыз. Денсаулығымызға әр жарыстан кейін жақсылап емделеміз. Жарыстың алдында өз-өзімізге қарап, уақытылы дәрілерімізді ішіп, аманат Аллаһтың берген аманатын жақсылап қараймыз. Тәуелсіздік сөзін естігенде ойыңызға не келеді? Тәуелсіздік сөзін естіген кезде ең бірінші отан, отанымыз еске түседі. Ата-бабамыздың осындай қалдырып кеткен бізге осындай жері аманаты найзаның ұшымен, білектің күшімен келген тәуелсіздігіміздің арқасында мен Аллаға шүкір біз биіміз көк туымызды желбіретіп жүрміз. Аллаға шүкір енді осындай тәуелсіздігіміздің арқасында осындай мешіттеріміз әрқашан ашық. Басқа елдерге қарағанда бізге көп жағдай жасалған. Аллаға шүкір енді тәуелсіздігіміздің арқасында осындай дәрежеге жетіп, көк туымызды желбіретіп жүрміз. Ашуланған кезде не істейсіз? Ашуланған кезде ең бірінші өз-өзімді сабырға келтіремін. Неге десеңіздер, енді ашу үстінде жасалған ісіміз үшін ертен артынша өкінбеу үшін ашуланған кезде ең бірінші сол өз-өзімді сабырға келтіріп, сол кезде асығыс түрде шешім қабылдамауға отырсамын. Және де ашуланған кезде енді залға барамыз, жақсылап жаттығу жасап, груша ұрамыз, тоқтамай. Ашуымызды сол грушадан аламыз. Қатты қуанғандағы амалыңыз? Қатты қуанғандағы амалым, ең бірінші Аллаға шүкір, альхамдулиллах деп, Аллахты еске аламыз. Менің бойларымды көріп жүрген кісілер болса, әлем чемпионатында, Қазақстан чемпионатының финалында, әлем чемпионатында бірінші бойдан бастап, және де жартылай финалға шыққан кезде, және финалға шыққан кезде ең қатты қуандым. Сол кезде енді ең бірінші айтқан сөзім «Альхамдулиллах» деп, ол даже видеоларда да бар. Ең бірінші қуанған кездегі сезімімді, солай өз-өзімді, солай жеткіземін, өз-өзім солай жұбатамын. Аллахтың қалауымен осы сондай дәрежеге жетіп жатқаннан кейін ең бірінші Аллахты еске аламыз. Атақ пен абыройдың айырмашылығы? Атақ пен абыройдың айырмашылығы, атақты әр кез келген талантты адам атақты бола алады. Тек қана спорт жағынан ғана емес, білім жағынан да өзінің өлін айту немесе би билеу барлық жағынан атақты бола алады, ал абыройлы болу өте қиын, және ол абыройды ұстап тұрудың өзі одан да қиын деп ойлаймын. Неге десеңіздер, бір жақсы сөз бар ғой, қасықтап жинаған абыройыңды шелектеп төкпе деген. Сондықтан енді атақтың қасында абыройдың дәрежесі жоғары деп ойлаймын. Дос пен жолдас дегенді қалай түсінесіз? Дос пен жолдасты қалай түсінеміз? Жолдас дегеніміз ол таныс адам деп ойлаймын, ал дос ол сенің сырласың, сенің жанашырың, бауырларыңнан кейін ол ең жақын адамдарың деп ойлаймын. Қазақта бір жақсы сөз бар ғой, жігітті білгің келсе достарына қара демекші. Дос ол ең сенімді адам деп ойлаймын. Соңғы оқыған кітабыңыз?
соңғы оқыған кітабым, ол әлі де оқып отырмын ол кітапты. Халид ибн Валид сахабамызға жазылған Меч Аллаха деген кітап, соны оқып жатырмын. Алғаш рет қанша теңге жалақы алдыңыз? Алғаш рет 80 мың теңге жалақы алдым. Ол жалақымды атанама әкеліп бердім және анамның ең бірінші менің бауырларымның арасында да маған да айтатыны бар еді. Ең бірінші айлық алған кезде жалақыма ең бірінші нан ал деп, сол нан алып, сол нанды садақаға бер деп айтатын. Сондықтан ең бірінші алған жалақыма бірінші нан алып садақа бердім. Қалған ақшамды атанама әкеп бердім. Соңғы рет кіммен ұзақ телефон арқылы сөйлестіңіз? Соңғы рет туған ағам, өзімнен бір жас үлкен Алмат деген бауырым, екеміз бірге боксты бастағанбыз. Бірге бокс састық, ол бауырым шетел асып кетті Америкада, сонымен осыдан 2-3 күн бұрын 3 сағат сөйлестік. Енді өзім туған бауырым болғаннан кейін, енді боксқа бірге барғаннан кейін көп әңгімемізде ортақ келеді, сондықтан сол бауырымен ұзақ сөйлестім, 3 сағат деп сөйлестім. Ең сүйікті ісіңіз? Ең сүйікті ісім енді. Ең сүйікті ісім футбол ойнау, атқа міну енді әр қазақ аттың құлағында ойнаған ғой енді. Қала ауылға келгеннен, сбордан жарыстан келген кезде ең бірінші ауылға барып, жолдастарыммен атқа мініп, серуен дегенді жақсы көремін. Мені менің сүйіп жасайтын жұмыстарымның бірі осы атқа міну және футбол ойнау. Бақытсыздыққа бастар жол? Бақытсыздыққа бастар жол, мен ойлаймын ең бірінші ол адамды алдау. Адамды алдау және де халал емес заттар пайдалану, тура жолдан тайып, басқа дұрыс емес нәрселер жасау, осы бақытсыз адамды бақытсыздыққа апарады деп ойлаймын. Және де ата-анасын тыңдамау, ата-анасымен, достарымен, барлығымен ұрысу керісу және де осының барлығы адамды бақытсыздыққа апарады. Алладан сұрайтын ең қымбат тілегіңіз? Алладан сұрайтын ең қымбат тілегім ата-анам, бауырларымның аман болуы және де отбасымызбен иншаллах жәннаттық болу. Осыны әр дұғамызда айтып отырамыз. Әр дұғамызға қосатын ең тілегіміз, ең біріншісі, ең жоғарғысы осы. Жеңіске жету үшін ол оңай болған жоқ. Қаншама еңбек, қаншама тер. Енді осы жеңіске жету үшін маған көмектескен адамдар да көп. Менің ата-анам ең бірінші, өзін ата-анам, бауырларым қатты поддержка берді, қатты маған сенді осындай дәрежеге жететініме және де өзімнің бапкерім. Мен осы дәрежеге жету үшін жетпес бұрын бірінші кәсіпқой боксқа барып, кәсіпқой бокста біраз жүрдім. Сол жақта бапкерім, сол жақтағы менеджерлерім көмектесті және де өзімнің бапкерім көмектесті. Достарым, ағаларым осындай дәрежеге жету үшін мені қадағалап, маған көмектесіп, жаттығым сапалы өту үшін әр кезеңде өздерінің ақылдарын айтып, режим ұстап, осы кісілер менің осы дәрежеге жетуім үшін барлық күштерін жұмсады. Ол кісілерге алғысымды айтамын. Сіздің ақиқатыңыз? Бұл өмірге келгеннен кейін құлшылықта болу, Аллаһтың разылығын алу, ата-ананың разылығын алу, адамдарға көмектесу, ислам дінінде өзін бір кішкентайда болсын көмектесіп, ислам дініне бір жақсы үлес қосу. Ол осы менің ақиқатым.